Семейде мұз ойылып, 10 жастағы бала суға батып кетті. Оқыс оқиға кеше кешкісін Семипалатинка өзенінде болған. Куәгерлердің айтуынша, шығыс кентінде тұратын екі бала өзен үстінде ойнап жүріп, кенеттен мұз жарылып, бірі суға кеткен. Тұрғындар жедел желдегі 112 нөміріне қоңырау шалып, суда құтқару қызметі біраз жерді сүзгенмен еш нәтиже шыққан жоқ. Бүгін таңғы 7-ден бастап, 2 техника мен 8 адам іздестіру жалғастырды. Суға кеткен баланың туыстары мен таныстары да шар құрып жүр. Мамандар мұндай қайғылы жағдайдың биыл алғаш тіркеліп отырғанын айтады. Күннің жылуына байланысты, мұз қалыңдығының жоғаруына байланысты, өзен бетінде мұздың үстінде көп жүрмеуді, техника қауіпсіздік шараларын сақтауын сұраймыз. Қазір ешкім білмейді, қай жердің мұздың қалыңдығы, қай жері жұқа екен, әр сәтте мұздың сынып, екіге айырылып кетуі мүмкін. Соған байланысты қала тұрғындарына ескерту жасаймыз.